Алышығыз Қазақстанда диханшылар қарсы бетте қалған өздерінің егістік алқаптарына жете алмай, өтейін десе өте алмай жатыр. Суреттен көргендеріңізде қара жер қақ айырылып, терең жыра пайда болды. Жер қыртысын екке жарған қауіпті сызықтың ұзындығы 3 шақырымға дейін жетеді. Ал тереңдігі 5 метрге дейін. Оқиға орны Катонқарағайға жету қиындау болғандықтан диханшылармен телефон арқылы байланысқа шығуға тырысып көрдік. Это моя дорога, основная работа, проезд на поля. Как не мешает? Конечно, мешает. С поля даже я, не дай бог, разворачиваться будут. Туда упал, это все, техники нет. Ну, проем 15, по 5 метров глубиной, это что такое? Мешает, все мешает. Ну а что, кто за меня сделает? Я бульдозера угнал, делом. Қара жердің қақ айырылуына көктемгі еріген қар суы себеп болған екен. Мөлшерден артық жауған жаңбырда ағын судың екпінін үдеткен. Соның салдарынан жас қанат шаруа қожалығына барар жолды жырып, үлкен жыраға айналдырып жіберген. Қазір несібесін жерден көрген кәсіп иесі шұңқырды қайта көміп барар жолын жасап әлек. Ал әкімдіктегілер болса, жағдай толық бақылауымызда, мемлекет тарапынан ешқандай көмектің қажеті жоқ дейді. Я карастырмаған, ондай қажеттілігі жоқ. Ол өзі көмек сұрап отырған жоқ. 49 жылға өз алған жерді сол кісінің меншігінде, сол өз еңбегім өз күшімен жөндеп жұмыс жасадық. Барып жағдайларын біліп қайттық. Өз күшімен бәрін жасап аламын деп жатыр.